Сәлеметсіздер ме, құрметті достар! Сіздермен бірге Агромаш Холдинг KZ акционерлік қоғамы. Біз сіздерді жаңа тракторлардың модельдерімен таныстыруды жалғастырамыз және сіздердің назарларыңызға жаңа трактор Ловол 1054 моделін ұсынамыз. Трактордың номиналды қуаты 105 ат күші, салмағы 5400 кг, жұмыс көлемі 3990 метр куб. Бұл модельдің доңғалақ базасы 1736 мм, алдыңғы доңғалақ жолағы 1608 мм-ден 1950 мм-ге дейін реттеледі. Артқы доңғалақ жолағы 1608 мм-ден 1996 мм-ге дейін реттеледі. Трактордың калибрі кез келген қатар аралықтарында реттеледі. Егер реттелу жұмысы мүмкіндігі жеткіліксіз болса, сіз онда параметрлерді кеңейтетін қосымша доңғалақ жиынтықтарын сатып ала аласыздар. Негізгі конфигурациядағы алдыңғы балластар пайдаланушының қажеттілігі мен жұмыс түрлеріне байланысты салмақтарды осьтер бойынша оңтайлы бөлуге мүмкіндік береді. Бұл модельде ауаны салқындату үшін интеркулер орналасқан. Трактордың кабинасы пеш пен кондиционермен жабдықталған. Бұл оны әртүрлі климаттық жағдайларда пайдалануға мүмкіндік береді. Механикалық беріліс қорабы 16 алдыға, 8 артқа. Қуатты таңдау білігі 8 немесе 6 ойма кілтекті. Айналу жылдамдығы минутына 540 мың айналым жасайды. Артқы ілмек гидравликалық аспа 3 нүктелі болып келеді. Топса үстіндегі жүк көтергіштігі 3343 килограммға жетеді. Ловол тракторлардың жоғары функционалдығы, өнімділігі, үнемділігі және сенімділігі 2 жылдық кепілдікпен расталады. Қосалқы бөлшектермен қызмет көрсету Қазақстан бойынша кез келген уақытта қолжетімді. Назарларыңызға рахмет.